шымкент қаласында әлеуметтік маңызы бар азық түліктің бағасын әдейі қымбаттатқан 400-ден астам кәсіпкердің ісі әшкере болды олар тауар бағасына қосылатын үстемені 15%-дан асырып жіберген осылайша олар сұйық май мен қантты белгіленген бағадан қымбатқа сатып келіпті бұл жайтты кезекті тексеріс кезінде құзырлы органдар анықтап заңға бағынбаған кәспелерге әкімшілік шара қолданды олардың іс әрекетіне байланысты 425 бес әкімшілік қаттамат толтырылды сауда және тұтынушылар құқығын қорғау департаменті мамандарының айтуынша қазіргі таңда акпар жібек және барыс базарларында сауда орындары ғана азық түлікті өзгелерге қарағанда төмен бағамен сатып келеді қазақстан республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің екі төртінші бабына сәйкес бірінші тармағында ескерту қарастырылған яғни бірінші ескерту береміз ал жылы бір жылдың ішінде тағы қайталайтын болса онда әкімшілік жауапкершілікке тартамыз айыппұл ретінде